Біздің тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев халыққа өзінің үндеуін жолдаған болатын. Партия белсенділерін, партияластарды, жалпы қоғам белсенділерін шақырып, бірге жұмылдырып, біз бірге акциясын жаңағы жасауды тапсырған болатын. Бұл акция аясында енді деген барлық бизнес өкілдерімен қатар, жаңа қоғам белсенділерімен қатар осы волонтерлар, жастар, Жас Отан, жаңағы партияның жастар қанаты қосылып, мүжәлсіз отбасыларға, мұқтаж отбасыларға, соның ішінде зейнеткерлерге, жалғызбасты зейнеткерлерге барынша деген мына қажетті адрестік көмекті көрсету тапсырған болатын. Бұл акция бір күндік акция емес, 15 сәуірге дейін жалғасын табады.